Бүгін Алматы жастары мемлекеттік рәміздер күніне орай мемлекеттік рәміз елдің реңі, тәуелсіз елдің тірегі деп аталған патриоттық шара өткізді. Оған 200-ге жуық студент қатысты. Жастар Алмалы ауданындағы Арбат алаңында акцияны әнұранмен ашып, отан, ел, атамекен туралы патриоттық әндермен сабақтады. Сондай-ақ өздерінің мемлекеттік рәміздерге арнап шығарған өлеңдерін оқыды. Белсенді топ Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне қатысты сауалдар қойып, шараға қала тұрғындарын да тартты. Айта кетейік, аталған патриоттық акция жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Шараның мақсаты тәуелсіз елдің ертеңгі жастардың бойында ұлттық патриотизмді қалыптастыру, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге тәрбиелеу. Бұл акцияның ұйымдастырудағы басты мақсатымыз, ауданымызда бізде бүгінгі күні 72 мыңнан аса студент жастар білім алуда. Соларды патриоттық сезімін күшейту, мемлекетке, ел рәміздеріне, отанға деген сүйіспеншілігін арттыру, жоғарылату болып табылады. Күндей ашық көк аспанның астында тәуелсіз менің елім бар. Өмір сүрген бейбіт шаңырақ басында рәміздерім мақтанышым расында. Шырқалатын әнжірім бар, құдіретті әнұран, күллі әлемге жыр қылатын ұрандатқан әнұран.